Мұғалымдар мектебінің аймағымыздағы Аманжолдың атында сондай бір жыр кеші ұйымдастырып жатырмыз дегеніне ең бірінші қуаныштымын. Екінші, осы поэзия деген нәрсе жалпы әрбір ұлттың әдебиеті, жалпы сонымен бір ажырамас ұғым. Сол себепті ұйымдастырып жатқан мұғалымдар мектебіне осы ұстаздарына алғысымды айтайын. Қазіргі жастардың поэзияға деген бет бұрысы болай, соған көңілімізді қаламын. Осы мына жырға қатысып жатқан 40 баланы көріп, осылардың ұлттық руханиятына деген сезімін көргенде мен толқып тұрмын. Одан ары қарай біздің қазақтың ұлты, қазақтың мәдениеті, қазақтың және этностық нәрселері ары қарай болады дегенге сенемін. Өнер сүйер, өлең сүйер қауым. Тағдырым бар тағатсыздау бұрыннан, аш құрсақты тойдырады тілімнен. Ақын деген қайғы тауып сарайдан, ақын деген шартық үйден жылынған демей ме? Ендеше, Қобда университетінің Байнөлгей аймағындағы бөлімшесі қоғамтану кафедрасының ұйымдастыруымен жүрілгей жатқан аймағымыздың лирик ақыны Аманжол Бәделұлының жүрегін атты кешіне қош келдіңіз. Туған жерім сарқылмаған сағыныш, сәт сапар деп, тілектерің самғай ұш. Ыстықсың сен, ыстықсың сен туған жер, саған деген басылмайды сағыныш. Деп әсем сырға өлең шумақтарымен кіндік қаны тамған талай-талай дүлдүл ақындарды киелі бесігі болған туған жері делуінді жырлаған ақын Қарақас руының Бәдел шаңырағының кенже баласы. Аманжол ағамыз жайына қысқаша тоқтала кетсек, делуін сумында 10 жылдық орта мектебін бітіріп, Ұланбатыр қаласынан экономист мамандығын тәмамдаған. Әтірін сеуіп, аңқыған күздің самалы, теректер жылап, жапырақ түсіп мұңайды сары көзсіз. Әлі кеудемде баяу құйылып, жүрегіні күрсініп тере жылайды. Роман сөйін, сиқырлап баурап көшені, ауаға аңқып, тылсымдан ұласып жатқан өлі күздің бейнесін жүрегіне аяны сазбен шертеді. Әменді тағдыр келініп қысқа ғұмырға, арылмас сірә арманды жалғап салыққа. Қаздардың қайтқан қанатымен үзіліп сағыныш, қалар сары күздің таңында, жүрегіні тұншығып бекер сарылма. Бәрекелді, қошеметтеріңіз болсын. Құрметті оқытушылар, ақындар, жыршылар, студенттер, оқушылар, барлықтарыңызға аймағымыздан туып шыққан лирик ақын Аманжол Бәделұлының жыр кешінің жалынды сәлемін жолдаймын. Бүгінгі күні бөлімшеміздің қазақ тілі пәнінің ұстаздары ақын жыршы Аманжол Бәделұлының атында аймақ көлемінде мәнерлі оқу сайысын ұйымдастыру жатқанына бөлімше әкім атынан рахмет айтамын. Театрымыздың актрисасы Бауыржан қызы Балжанмен бірге және де сонымен қатар мен Аманжол ағамыздың шығармашылығына
жер өлеңімен Нұрсұлтан. Қандай ғажап туған жердің самалы, қарашанау кербез деген даланы, ана таулар әппақ қарға оралып, мүлгігіндей құшақ қалып баланы. Мен туған жер, мен осылай қарашы, көксеркемен Алтай таулар арасы, Ақынтыдан бері қарай сұр жазық, тілеуді би ат шаптырған даласы. Делуінім туған жерім киелі, барлық мадақ саған ғана киелі. Батыр туған, ақын туған данада, ән шерумен асқақтаған күйелі. Егіз төбі анау тұрған көк төбі, сағындыртқан балғындырды көктемгі. Құшақ-құшақ гүлдірініп бөктіргі, ғашықтарда шақыратын көктемгі. Туған жерге сарқылмаған сағыныш, сәт сапардан түлектерің самғайыш. Ыстықсың сен, ыстықсың сен, туған жер саған деген басылмаған сағыныш, саған деген басылмаған сағыныш. Күндіз күйкі, түн ұйқында ұрлайсың, жаңа өскен қайындайсың, талдайсың. Аруларым, аруларым сондайсың, қазағымның салт-дәстүрін шырылайсың. Жол бәделі жүрегіні әтірін сеуіп, сиқырлап күздің самалы, теректер жылап жапырақ түсіп мұнайды. Сар күзінілі кеудеме баяу құйылып, жүрегіні күрсініп терең жылайды. Ақын шығармашылығына жазылған әнге бейне баян, бейне баян тамашылайық. Шайхалмыз, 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 сонда маңша
Жарқырап тұрып, ғарыштан сен де сөнерісің. Өтпелі өмір саған да, маған не берісін. Сөнерісің сен де, сөнерімін мен де сөнерімін. Мұңылы жұлдыз тағдырға мұнап. Не дерсің? Ару сезім, мөп мөлдір, лапыл монша. Құлан еп, таңдарды тұрадаңса. Бақшасына сезімнің аялдасан. Көмен жетіп, қоғыстары тұрадаңса. Көкіректе кернеген сағыныш бар. Тамшы болып тамады сағыныштар. Үндес келіп тамшылар тарсылына, жүрегімнің дүрсілі алымшар. Себезгілеп аспанды жылатады, қайт оралып көктемді жұбатады. Өмір қысқа, келгеніңе өкінбе. Талпын адам, мұратыңа жетуге. Қолыңды соз, бар бол, мейлі жоқ болсын. Жесірлерге, сүйеуі жоқ жетімге. Ақын шығармашылығына жазылған әнге бейне баян. Бейне баян тамашылайық. Берсе егер де өткен бір күн. Бастық болдым, бақыттымын демесен. Нағыз азап, ұлт мүтесін, халық қамын жемесен. Ғашық болдым, бақыттымын демесен. Сол гауһарды қолың жетіп сүймесен. Байлық болды, бақыттымын демесен. Өзің емес, өзгелерге бөле жарып бермесен. Батыр болдым, бақыттымын демесен. Қан майданда елің үшін жанын қиып өлмесек. Адамдар ай, адамдар ай, қайтейін. Сендер менен өмір сүріп өтейін. Бірің ашсың, бірің тоқсың, бірің мас. Алдамшы өмір жалған сенің нетейін. Адамдар ай, адамдар ай, қайтейін. Арман асқа жет алмассың сірәді. Тоқта көңіл іште өксіп жылада. Танымасаң бұл фәниден өзіңді. Қара адам өмір деген айнаға. Мен сені сүйіп өтем, сүйіп өтем. Өксітіп өкіндіртіп, өкпілетіп. Құс болып ұстатпаймын көкке кетем. Кей кездер, сағындыртып келіп жетем. Күн болып атар таңда сөгілемін. Гүл болып бау бақшанда егілемін. Мұңайып жаным жалғыз кеш батқанда. Нұр болып терезеңнен төгілемін. Сап-сары көз, айналып әппақ ақ қарға. Сары алтын күн, сарғайып сұрғылт тартқанда. Білмеймін мен де, іздеймін, кімді іздеймін. Оңаша жалғыз, ойға батқан шақтарда. Балғын, дәурен, бір күн далап қарайсың. Бірде забып, бірде мені аяйсың. Түрім мынау, сақал өскен бетіме, мені қалай. Бақтыңа балайсың. Өзімді сүйдім, сезімді сүйдім. Берле, қалғаным өзсіз, байланып жүпсіз өзіңе. Сағындай болып, самғадың көңіл көгінде. Құйылған сәуле, қиылған мөлдір көзіңе. Мен сені сүйдім, жүректің дүрсің мұнымен. Мен сені сүйдім, сезімнің назды сырымен. Мен сені сүйдім, көңілден шыққан гәк көм. Сынайлы сазды, сиқырлы сем, үніңмен. Федерация, қазақ тілі және әдебиет пәнінің ұстазы О. Қалия, сізге ризашылығымызды білдіреміз. Сіздің жұмысыңыздан табыс тілейміз. Аймақтық жастар одағы Өлге қаласы 2016 жылы, 11 айдың 16 жылына. Аймақтық жастар одағы 2016-11 жылы. Манар ханым сізге. Жазира ханым. Бәрекелді. Гүлдер, гүлдер, сарғайып, солған гүлдер. Көзгілекке қалтырап тоңған гүлдер. Көктемдегі қош иіс бүршіктерін оралмайды қайтейін қайран гүлдер. Суалыпты
солар да, бұлақтар да, сұрғылт артты жағада, құрақтар да, гүлдер, гүлдер, өмірдің саны солай, бекер өксіп, өкініп, жылап қалма. Кеш қонағы Қалия Уәкілқызы, сахна төріне келсеңіз, қазақтың бәнінің аға оқытушысы. Қайырлы күн, бүгінгі кешке жиналған жалпы қонақтар, өнер сүйер, өлең сүйер қауым, міне дәл осы сәтте, осы залда аймағымыздан туып шыққан жас лирик ақын Аманжол Бәделұлының шығармаларынан мәнерлеп оқу сайысы осы алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Бұнда негізі бірнеше компания және осы мектеп ұстаздарының ұйымдастыруыменен. Мұндағы басты мақсатымыз жаңағы осы Байтұрсын атамыз айтады ғой, сөзі жоғалған елдің өзі де жоғалады деп. Әдебиеті, тілі, діні, салт-дәстүрі ең бірінші ұлтты ұлт қылатын үлкен бір мәселе. Сондықтан да қазағым өнер алды, қызыл тіл деген. Шығармашылықтың биік шыңдарынан көріне бер, және өскелең әдебиетіміздің озық үлгілерінен өлеңдеріңіз орын ала берсін деген тілектес білдіремін. Рахмет. Мұқағали Мақатаев айтпақшы, жастық маған от берді жалындат деп, жастық маған оқ берді жалындат деп дейді. Әрине, жастарды қолдап, жастарды биік-биік белестерге сүйреп жүрген алдымыздағы аға буындар аман болсын. Келесі кезекте Аманжол ағамыздың артынан еріп келе жатқан інісі Ғарыш мырзаға сөз кезегін берейік. Қобда университетінің Байөлге аймағындағы бөлімшесіне алғыс айтамыз, өйткені осындай бір рухани дүниелерді біз жастарға жеткізетін, осындай бір рухани бақыттағы дүниелерді жастарға насихаттайтын уақыт келіп жеткен секілді. Аманжол Бәделұлы жайлы айтатын болсақ, біз жалпы жеңгілес жолдас, әріптес, ой сырлас, қоғамда болып жатқан әртүрлі ойлар жайлы пікір бөлісіп, ой алмасып жүретін осындай жігіттеріміз. Сондықтан да бүгін жүрегі үні атты жыр кеші сәтті болсын, осы жыр кешіңіз құтты болсын деген келе. Ол өлеңдерінде айтып жатқан жаңа ойлар бір қалқа бір, сіз айтсақ месседж бір қалқа бір үн қосып жатқан секілді маған сезіліп тұрады. Өйткені жаңағы ой арпалыс, жаңа қоғамдағы болып жатқан билік мәнсап, жаңа теңсіздік мәселелерді қазіргі заман талабына сай осы өткір тілмен жеткізіп жатыр. Ақын болғанмен өлеңін оқымайтын, білмейтін адам болатын болса, ол нағыз кедей ақын. Ал Аманжол Бәделұлы бүгін нағыз бай ақын екенін осында залға жиналған көрермен қауым, осында жиналған қоғамның ізгі азаматтары арқылы дәлелдеп беріп отыр. Бектен бекке жете беріңіз. Рахмет. Бәрекелді, сізге сұрақ. Аманжол ағамызды бір сөзбен қалай сипаттайсыз? Бір сөзбен сипаттайтын болсақ, Аманжол ағамыздың жалпы қоғамда елінген не имиджі бар? Аманжол Бәделұлы дейді. Аманжолды ешкім танымайды, Аманжол Бәделұлы десіп танитын. Ал енді бір сөзбен айтатын болатын болсақ, Аманжол әдемі жігіт. Әдемі жігіт. Менде бар ет, сонау жылдар көп барқыт. Сонда еді бар байлығым, бар шаттық. Күйеуші едім сабаққа да, тойға да, балаға да, шанаға да, қойға да. Сонда дағы тозбадың ау көк барқыт. Жылдар еді алмас қан бір дүние, одан басқа жоқ қой менде кетуін киімде. Әлесімде, жұртылып қап бір күні жылап едім кеш батқанша сол отырған күйімде. Анам алдап, беттен сүйіп жамай тұғын иығын, көп пұлменен дәл тарылтып қиығын. Қара жіппен емер бап ішіне бере тұғын, кие ғой деп құлыным. Мен осылай төрт жыл кейдім көп барқыт. Бесінші жыл сыймай қалды жон тартып. Жыладым мен,
барқытымнан басқа менің киетінім жоқ қой деп алып берді әкем тағы кеңдеу келген көп барқыт. Бәрекелді. Қайдасың қайда, асыл арманым, жанардан сырды жасыра бермей, тәулем омаған ақтаршы бәрін. Май, әттең, әттең, қайран күндер, бірте-бірте алыстап кеткенің ай. Мәңгіліктің суын ішкен ешкім жоқ, бірде барсың, бірде ашсың, бірде тоқ. Ей адамдар, иманға кел, адамдықтың күнін кеш. Жеткіз дейді ұжымаққа, сені мансап дүние бол. Ал лирикалық өлең номинациясын жеңіп алған Ләйлә дейді. Oh,